2025 жылға дейін Қазақстанда әлемдік беделі бар 5 университеттің бөлімшесі ашылады. 2 оқу ордасы батыс өңірінде бой көтереді. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мәжіліс отырысында мәлімдеген болатын. Сонымен қатар ел президенті білім саласын дамытуға жол ашатын бір қатар тапсырма берді. Толығырақ тілшіміз айтып берсін. Қол жетімді әрі сапалы білім. Бұл мемлекет басшысы ұстанған басым бағыттардың бірі. Қасым-Жомарт Тоқаев салаға көзқарасты өзгертуге шақырды. Гуманитарлық мамандықтармен әуестену кезеңі келмеске кетіп, техникалық мамандыққа мән беретін кез келді. Инженерлер мен өнеркәсіп өкілдеріне басымдық беру керек деді ел президенті. Злободневным остается вопрос доступности высшего образования. Жоғары білімнің қол жетімділігі де көкейкесті мәселе болып қалуда. Елдің халық тығыз қоныстанған өңірлеріндегі жастарға арналған мақсатты гранттар бөлуге айрықша назар аудару қажет. Жаңа экономика құру үшін жоғары оқу орындарының бәсекеге қабілеттілігін арттыру маңызды. Жуырда Қазақстанда жетекші шетелдік жоғары оқу орындарының филиалдарын ашу басталды. Қазірдің өзінде елде білім сапасын арттыру үшін бірқатар өзгеріс енгізілді дейді мамандар. Мемлекеттік бақылау күшейтіліп, құзырлы министрлік осы бағытта қыруар жұмыс атқарды. Жоғары оқу орындарын оңтайландыру жөніндегі комиссия былтыр елдегі 130 университеттің 15-ін жапты. Кейбір мамандықтар жойылған. Онда оқыған 100 мыңнан астам студенттер басқа жоғары оқу орындарына ауыстырылды. Әрине, астыру барысында министрлік өз тарапынан көмек көрсетіп, басқа жоғары оқу орындармен бірлесе отыра, осы студенттерге ауысу барысында олардың білім беру бағдарламаларын айқындауға, пәндерін оқытуға, оқу ақысын сақтауға, грант негізінде оқыса, гранты міндетті түрде сақталады, сондықтан бұл жерде жүйелі жұмыс жүргізілді. Қоғамның зияткерлік әлеуетін ілгерілетуді жүзеге асыру мұғалімдерге тікелей байланысты. Осы ретте мемлекет басшысы білікті ұстаздарға жағдай жасау қажеттігін айтты. Ұлы Ахмет Байтұрсынұлы айтқандай, мұғалім мектептің жүрегі. Поэтому я поручаю разработать специальную программу привлечения лучших педагогов. Сондықтан арнайы қолдау пакетін әзірлеп, мұғалім жетіспейтін өңірлерге үздік педагогтарды тартатын арнайы бағдарлама жасауды ұсынам. Жоғары оқудың қол жетімділігі де өзекті мәселенің бірі болып тұр. Сапалы білімге қол жетімділік бүкіл қоғам дамуының ең маңызды факторы. Экономиканың нығаюы үшін жоғары оқу орындары арасындағы бәсекелестікке жол ашу керек деп мемлекет басшысы. Әнел Еділқызы, Саят Башимов, Хабар 24.